Денсаудың жаны сау деп тегін айтылмаса керек. Бірінші байлық денсаулық дейміз. Бірақ осы сөздің салмағын шынайы сезініп, түсініп жүрміз бе? Спорттың бала өміріндегі маңызы, оларды салауатты өмірге қалай баулаймыз? Жастаурен бағдарламасының кезекті саны салауатты өмір салтына арналмақ. Бүгінгі таңда өз тәуелсіздігін алған егеменді еліміз осы бағытта Қазақстан мектептеріне жан-жақты дамыған, денсаулығы мықты, салауатты өмір салтын мұрат еткен, дара тұлғаларды тәрбиелеуді басты талап етіп қойған. Қазіргі кезде салауатты өмір салтын сақтау туралы көп айтылуда. Тіпті елбасымыздың жолдауында да салауаттылықты мемлекет деңгейде қолға алу керектігін ескерткен. Десе де осы салауатты өмір салтын әркім әрқалай түсінеді. Мамандардың айтуынша, салауатты өмір салты дегеніміз денсаулықты нығайту мен сақтау, ағзаның дұрыс дамуын қамтамасыз ететін гигиеналық ережелерді орындау. Ең бастысы, денсаулыққа жағымсыз әрекеттерден аулақ болу, деді дәрігер Тимур Меркамилов. Чтобы полноценный был обед и ужин, и также здоровый образ жизни надо вести, активный образ жизни. Ең алдымен мен ата-аналарға дәрігер ретінде балаларыңызды дұрыс әрі пайдалы тамақтануды үйретулеріңізге кеңес берер едім. Таңғы түскі және кешкі асты уақытылы ішуін жіті қадағалаған жөн. Сонымен қатар дене тәрбиесіне көңіл бөлу керек. Спортпен шұғылданып, таңғы жаттығуды жасап жүрген бала физикалық тұрғыдан өте жақсы дамиды. Және оқушыларға сөмкен екі баумен қатар асынған жөн. Себебі бір баумен көтерсе, омыртқа сүйегіне зақым келуі мүмкін. Жылына екі рет міндетті түрде медициналық толық тексеруден өткізіп тұруларыңызды сұраймын. Телефон секілді құрылғыларды жиі бермеу керек. Себебі ол да көздің нашарлауына және омыртқаның қисаюына себеп болады. Балалар қанша жақсы көрсе де газды сусындар, чипсы секілді зияны көп тамақтарға әуес болмаған жөн. Малоподвижный и апатичный, и часто устают. Вот. Адам денсаулығын нығайту мен қалыптастыру медицинаның ғана емес, сонымен бірге барлық оқыту мен тәрбиелеу, білім беру жүйелерінің негізгі мақсаты мен міндеті. Себебі шәкірт денсаулығының жағдайы оның оқу үлгеріміне, мінез-құлқына, қарым-қатынастарына тікелей әсер етеді. Осы орайда мектептегі алғашқы сабақтың 4-5 минуты түрлі дене жаттығуларынан басталады. Таңғы жаттығу балалардың күні бойы сергек жүруіне ықпал етеді, әрі оқу білімге деген құштарлығын ашып, жалқаулықпен күреседі. Қазір біз на халық аренада балдарды жаттықтырамыз еркін күрестен. Қазіргі еркін күрестегі балдар қазір балдардың қызығушылығы артуда. 60-70 баладай бар қазір. Күннен күнге еркін күреске балдар көбейіп жатыр. Именно халық аренада балдар қазір дайындалып жатыр. Қалалыққа дайындалып балдар орын алып жатыр. Республикалық деңгейде орын алып жатыр балдар. Болашақта Аллам бұйыртса, әлем чемпиондары шығады деген үміттеміз осы Алматы қаласының балдарынан. Күндерін таңғы жаттығу арқылы бастаған балалардың да көңіл күйлері ерекше. Олар өз достарын спортпен шұғылданып, уақытты тиімді әрі пайдалы өткізуге шақырады. Салауатты өмір салты дегеніміз жаман әдеттерден аулақ жүру, ата-анама, жұртыма, еліме, отаныма жақсылық жасау үшін мен денім сау бала болып өсуім керек. Мен сол үшін спортпен шұғылданып жүрмін. Денсаулық дегеніміз адам жаны мен тәнінің амандығы. Денсаулық зор байлық деп атамыз қазақ бекер айтпаған. Әр адамның өмірінде денсаулықтың орны бөлек. Сондықтан да дұрыс тамақтанып, спортпен шұғылданғанымыз жөн деп білемін. Ауырып ем іздегенше ауырмайтын жол ізде. Достарым, сендерді спортпен шұғылдануға шақырамын. Салауатты өмір зиянды әрекеттермен үйлеспейді. Қазіргі кезде жоғарғы сынып оқушыларына жүргізілген эпидемиологиялық тексерулер шылым шегу, шарап ішу секілді зиянды әрекеттердің кеңінен таралып бара жатқанын көрсетеді. Әсіресе маскүнемдік бірінші орынға шығады екен. Маскүнемдік бейім келетін ең қиын кезең жасөспірім кезеңі. Бұл кезеңде жасөспірімдер тіршілігінде бірқатар маңызды өзгерістер болып жатады. Шынайы өмірдің қиыншылығынан қашу да балаларды алкогольдік топтарға келуі мүмкін. Осы проблемалардың
алдын алу мақсатында жақында Алматы қаласының дене шынықтыру және спорт басқармасы «Спорт менің ауламда» атты спорттық бағдарламасын іске қосты. Балаларды спортқа қызықтыруды мақсат тұтқан бұл бастама 7 жастан 17 жасқа дейінгі жеткіншектерді ақысыз белгіленген кесте бойынша күн сайын спорт түрлеріне жаттықтырады. Бағдарламаның ерекшелігі сол, балалар мен жасөспірімдер сүйікті спорт түрлерімен ешқайда бармай-ақ өз аулаларында айналыса алады. У нас очень много отзывов, то есть с каждой площадки, там каждый инструктор имеет свою такую. Бізге келіп түсіп жатқан жағымды пікірлер өте көп. Әрбір алаңның жаттықтырушысы WhatsApp желісінде ата-аналармен, балалармен тығыз байланыста. Яғни олардың пікірі мен ұсыныстары біз үшін өте маңызды. Ата-аналар бізге балаларын еш уайымсыз жібереді. Ата-аналардың пікірлеріне сүйенсек, балаларға ерекше ұнауда. Олар тіл алғыш әрі белсенді бола бастаған. Біздің жаттықтырушылар әр ауланы аралап үйлерге барып, бұл жоба жайлы түсіндіреді. Кейбірі өздері келіп сұрап жатады. Біз әкімшілік ұсынған барлық алаңдарға кесте мен толық ақпараттарды іліп қойдық. Осылайша әзірге спортқа қызықтыру үстіндеміз. Басында анкета толтырттық, ата-аналардың рұқсатын 50 отбасының. Бәрі келісім шарт келісті, бәрі балаларын берді, кейбіреу 1-2-3 баладан жазды бір анкетаға. Солай жинадық балаларды, ата-аналар өздері рұқсат берді, және демалыс күндері балалармен қосып өздері келіп, бірге машықтанды. Алматы қаласы бойынша 75 алаңда 75 жаттықтырушы арнайы кесте бойынша балаларды спортқа баулуда. Бұл жоба осы жылдың көктемінен басталып, 2019 жылға дейін жалғасады. Балаларын бір ауық ғаламтор шырмауынан шығарып, спортқа қызықтырған бұл жобаға ата-аналар да дән риза. Қазіргі мына балаларға қарап, бақытты балалар. Балалық шақтары өте бір сондай заманның кезеңіне келіп тұр ғой бұлар. Мен күнде келем бұларға, сағат сол 2-ден кете келем, кішкентайды алып сол 4-ке дейін. Оның кейін сабақтан шыққаннан кейін үлкен немерелерім келеді. Екеуі келеді мұнерден. Жан жақта бәрі түгелде удобсыз, бәрілігі дұрыс жасалынған. Ал енді дені саудың мұна спортпенен мұна жақ шетінде кішкентай балаларға арналса, анау ар жақ шетінде үлкен адамдарға шекте бәріне түгелде арналған. Тек қана балалар ғана емес, мен жерге қариялар да көп келеді. Жан енді келешекте бұлар неше түрлі мықтылар жан жақтағыларда біз көріп ұстаймыз, міне доп қолап жүргендер. Келешектің мына дүние жүзіне белгілі пелелер осылардан шығады деп ойлаймын мен. Осы футболға келгенім мектепке ағайлар келді, тренерлер. Сөйтіп бізге айтты, кімдер кім жазылады тегін футбол үйірмесі үйретіліп жатыр деді. Сөйтіп осы футболға келдім. Достарыма бос уақыттарын құр өткізбей осы футбол үйірмесіне келген қалаймын. Негізі мен осы спортмен ауылында проектіне достарым айтты. Осы жақта тренерлер, инструкторлар бар деп. Одан кейін мен осы проектке келіп, инструктормен әкешем сөйлесіп, осы проектке келдім. Осы проектте уже 2 Ай болды, тренироваться етіп жүрмін, барлығы ұнайды. Танымал спортшы Жасұлан Қыдырбаев жас жеткіншектердің спорт үйірмелеріне қатысып, жетістіктерге жету үшін балаларға ақыл кеңесін берді. Болашақ өсіп келатқан жасөспірім балаларға айтарым, ол кісілердің ата-аналарына айтарым. Баланы спортқа берген кезде еш қорықпай. Оған жаңағы бір спортта бой өспей қалады, жаңа болмаса тағы да басқанда себептермен оны спортқа бермеу ол ешқандай не емес. Спорт мектептер бар мысалы, республикалық деңгейдегі спорт школдар бар, сонда интернаттарға беріп, біздің жаңа қазақтар баратында күрес, бокс, штанга деп қанақ емес, басқа да жаңағы қазіргі бес сайыс деген, үйлесімді жүзу деген спорттың түрлері бар. Семсерлесу спорт түрі бар мысалы. Соны көп деген басқа да мына біздің қазақтың інілеріміз, қазақтың болашақ ұрпақтары бармайтын спорттарға, сонда спорттарға да берсе, нұр үстіне нұр болады деген ойым бар. Ең алдымен мықты спортшы болу үшін адамға ол мынау бір сабырлық дейді ғой. Сабырлық ең басты сабырлық керек. Сол сабырлық береді бізге күн тәртібін береді. Адамда сабырлық берсе, адам шыдап біледі. Жаңағы жаттығуына күндік сол бір күнге қоятын күн тәртібіне соған шыдайтын сабырлық беру керек. Ол жерде жаңағы
үлкен деңгейге жету үшін, ел намысын қорғау үшін спортшы деген тек қана мынау өзінің қара күшімен емес, рухани күшімен бай болса, сонда ол олимпиада емес, одан да жоғары деңгейлерге жететініне мен күмәнсіздім. Оқушы болашағы оның денсаулығына байланысты. Денсаулық аманат. Ендеше бауыр еті баламыздың дені сау, бәсекеге қабілетті, жан-жақты дамыған тұлға болып қалыптасуына атсалысайық.